Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Анвар Исмайлов атындағы кәсіптік колледжінің онлайн ашық сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымыз арнайы технология пәнінен болады, және де бүгінгі сабақ тақырыбы ағаш қаңқалы ғимараттар мен құрылымдар. Ағаш бұл біздің дәстүрлі құрылыс материалдарының бірі, және көміртек өндірісіндегі нөлдік теңгерімнің жетуіне маңызды рөл атқарады. Көптеген үкіметтер ормандардың денсаулығын жақсартуда шығындарды азайту стратегиясына және выбросов деп айтады ғой. Соның маңызды бөлігі деп санайды. Өйткені ағаштар өсу үшін атмосферадан көміртекті алады. Ағаш ғимараттар сонымен қатар бетон құрылымдарына қарағанда көміртекті аз өндіруіне, тасымалдауына және тұрғызуына әсер етеді. Демек, біздің ғимараттарда ағашты көбейту құрылыстың кесірінен пайда болатын көміртектің әсерін азайтады. Және де ол орман шаруашылығының өркендеп келе жатқан саласы урбанизацияны төмендетіп, қала емес экономикаға ықпал етеді. Сүрете көріп отырғандай, бұл осы заманауи ғимараттар мен құрылымдардың бір мысалы, және де осыдан қарап білуге болатындай, осындай зәулім және де үлкен структурасы бойынша күрделі ғимараттарды ағаштан да жасау мүмкіндігі өте көп. Ағаштың құрылымына кеп тоқталатын болсақ, биологиядан өздеріңіз білетіндей, ағаштың бірнеше қабаттары бар, оның қабығы бар, камбий бар, өзегі бар, сүрегі бар. Және де осы ағаштарды заманауи құрылымдарда қолданатын көптен кездесетін екі түрі бар. Бұл ламинатталған ағаш. Ламинатталған ағаш дегеніміз бір-біріне ламинатталған екі немесе одан да көп ағаш қабатын құрайтын ағаштан жасалған бұйым. Яғни бұны жасаған кезде, ламинатталған ағашты жасаған кезде ағаш берік желімнің көмегімен ламинатталады. Қазіргі заманда ең көп кездесетін ағаш ламинатталған ағаштың екі түрі ол glued laminated timber деп аталады, және cross laminated timber. Glued laminated timber дегеніміз көп қабатты желімделген ағаш. Ал cross laminated дегеніміз айқастырылған ламинатталған ағаш болып екіге бөлінеді. Және де біздер қазір мысалдар көреміз әртүрлі ғимараттардың және осы ағаштың қай түрін қолданылғанында ескеріп өтеміз. Бұл екі түрдің көп қабатты желімделген ағаш пен айқастырылған ламинатты ағаштың артықшылықтары өте көп. Яғни мысалға алатын болсақ, архитектуралық және дизайн үшін түзу және қисық мүшелер тұтас ағаштан көрі күшті. Одан мықтырақ болып келеді. Өлшемдік тұрақтылығы жоғары деңгейде, құрылымдық мүмкіндіктері өте көп. Отқа төзімді болып келеді, тұрақты, құрылыстың жылдамдығын арттырады, және құрылыстың шығындарын үнемдейді, дыбысты жақсы сіңіреді, монтаждау және орнату өте оңай болып келеді. Және де алдын алға құйылған бетонға ұқсас сипаттамаларға ие болады. Яғни оның қасиеттері бетонмен бірдей болады да, бірақ бетонға қарағанда ол жеңіл болады, яғни оны салу да тез болады деген сөз. Енді қазір мысалдарға тоқталып өтеміз әртүрлі ағаштан жасалған ғимараттардың. Мынау суреттегі көрсетілген бұл әлемдегі ең биік ағаш қаңқалы ғимарат болып табылады. Бұл Норвегия елінде орналасқан. Және бұл ғимараттың ішінде қонақ үй, мейрамханалар, кеңселер және пәтерлер бар. Және де бұл ғимараттың биіктігі 18 қабат және де 85 метрді құрайды. Бұл ғимараттың іші өздеріңіз көріп отырғандай толығымен ағаштан, құрылымдар ағаштан істелінген.
мұнараны салу үшін құрылысшылар глулан мен айқастырылған глулан жаңағы желімделген және айқастырылған ламинаттан ағашты қолданылған екеуі де көміртекті көп қажет ететін бетон мен болатты алмастыруға жеткілікті ал өндіру үшін аз қуат қажет. Одан кейінгі басқа да әлемдегі ағаш ғимараттарға тоқталып өтетін болсақ, Австралияда Мельбурн қаласында 32 метр биіктікте орналасқан 10 қабатты ғимарат, тұрғын үй болып табылады. Ғимаратта пайдаланатын болат пен бетон ағаш пен алмастыру құрылыс процесінде CO2 эквивалентін шығындарын шамамен 1400 тоннаға азаюын білдіреді. Яғни ол көміртектің пайда болуына аз үлесін қосады. Және де бұл өте ағашты тез тұрғызу, оңай және тез тұрғызу болғандан, оны 11 айдың ішінде салып бітірген және сол кезде тұрғызған кезінде ең жасыл тұрғын үй кешені деп саналған. Басқа да мысалға келетін болсақ, Ұлыбританияда Лондон қаласында 33 метрлік ғимарат. Бұл ғимарат өзі инновациялық дизайн ретінде қабылданады, яғни бұл айқастырылған ламинаттан жасылған және болат арматурамен біріктіріп, екі материалдың да жақсысын алатын гибридті құрылым деп атайды. Және де бұл 10 қабатты тұрғын үй болып табылады. Келесі ғимарат тағы да Лондон қаласында орналасқан 33 метрлік. Бұл да ең үлкен айқастырылған ламинант ағаштан жасалған ғимарат болып табылады. Сыртқы, ішкі құрылымдары, едендері мен баспалдақтарының бәрі ағаштан жасалған. Және де бұл бетон түрі осындай ғимарат пен салыстырғанда, мысалы бетоннан жасалған тұрғысындай ғимарат болатын болса, сондай ғимараттың 5 есе жеңіл болып табылады. Тағы да Норвегия қаласында салынған 49 метрлік 14 қабатты ғимарат ағаштан жасалған, тіреуіштері қалыңдығы 1/2 метр глулам ағаштарынан жасалған, ал қабырғалар мен едендері айқастырылған ламинатта жасалған. Яғни қабаттастырылып желімделген ағаштар мен айқастырылған ламинат ағаштарының екеуінің де артықшылықтарын қолдана отырып, құрылымға енгізіп, осы ғимаратты барлық құрылыс бөлшектерін осындай ағаштан жасаған. Басқа да ғимаратқа келіп тоқталатын болсақ, бұл Ванкувер қаласындағы 53 метрлік 18 қабаттан тұратын студенттік жатақхана болып табылады. Бұл да гибридті ғимарат деп аталады. Гибридті ғимарат дегеніміз әртүрлі материалдарды қосып, бір-бірімен жұмыс істеттіріп жасалған ғимарат. Яғни бұл жерде подиумы, яғни астыңғы қабаты бетоннан жасалған, ал үстіңгі қабаттарында қабырғалар мен едендері айқастырылған ағаштан жасалған. Тіреуіштері глулам ағаштан жасалған. Осымен біздің қысқаша ашық сабағымыз аяқталды. Онлайн ашық сабағымыз аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі онлайн сабақта кездескенше.